Алматының Мансап орталығының басшысы қалада сұранысқа ие 5 саланы атады. Бос жұмыс орындар бойынша білім беру саласы алда тұр. Одан кейін медицина, өндіріс және бухгалтерия бар. Бұған қоса біліктілікті талап етпейтін 4000-нан астам бос жұмыс орнына адам керек. Алматыда қайта даярлау немесе біліктілікті арттыруға арналған 6 айлық курстар қарастырылған. Сонымен қатар жастар практикасы бағдарламасы да жемісін беріп келеді. Алдағы 3 жылда 3000-ға жуық зейнеткерді жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Маусым айынан бастап бізде жүзеге тағы да жаңағы зейнеткерлік жасқа жеткен азаматтарға арналған алтын жас жобасы жүзеге асырылып жатыр. Қазіргі таңда 111 жұмыс беруші өтініш берді. Бұл жоба аясында жұмыс беруші тағайындаған жалақының жаңағы 50% мемлекет субсидия жасайды.